Грек парламенті халықаралық кредиторлардың қарсылығына қарамастан 4000-дай мемлекеттік қызметкерді орнына қайтару туралы заң қабылдады. Бұрынғы жұмысына оралатындардың арасында тазалаушы әйелдер мен мектептердің күзетшілері бар. Айта кету керек, бұл адамдар шетелдік несие берушілердің бюджеттік шығындарды қысқарту талабы бойынша еңбек нарығынан аластатылды. Бірақ жаңа премьер Алексис Ципрас сайлау алдында берген уәдесін орындау үшін оларды орнына қайтаруға кірісіп отыр. Үкімет басшысының бұл әрекетінен кейін халықаралық валюта қоры мен Еуропа одағы Грекияға кезекті несиені бере ме? Бұл сауалға әзірге нақты жауап жоқ. Брюссельде осы мәселе жөнінде келіссөздер келесі аптаның басына дейін жалғасады.